түркия мен ақш сарбаздары сирияның солтүстігіндегі Манбич қаласы аймағында бірлесе патруль жүргізуге кірісті бұл шараның мақсаты натодағы екі одақтастың қатынастарын жақсарту және түрік жауынгерлері мен ақш қолдаған күрт жасақтарының қақтығысуына жол бермеу 2016 жылы жылы күрдттер мамбижді даиш тобынан босатып онда өздері орналасқанда. алайда вашингтон мен анкара жасаған келісімге сәйкес олар бұл шақардан түрік армиясымен жанжалдаспай кету керек өзге бір мәліметке қарағанда ақшпен арадағы ортақ патрульдің басталуына қарамастан түркия Ефрат өзенінің қарама қарсы бетіндегі күрт отрядтарына қарсы операция жариялап Оларда жер жастандыратынын ескертіп отыр